Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен адам организмі арнасы. Бүгінгі видеода біз жусанның адам организміне пайдасы жөнінде айтатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін көріп, қызықты ақпараттарды жіберіп алмаңыз. Жусан астралылар тұқымдасына жататын көп жылдық, кейде 1-2 жылдық шөптесін өсімдіктер. Тегі көбіне шала бұта. 200-400 түрі бар екені белгілі. Қазақстанның барлық жерінде, шөлді шөлейтті далада, таулы жерлерде өсетін 81 түрі бар. Жусан құнарлы мал азығы, дәрілік, бояуыш, тағамдық витаминді, эфир майлы өсімдік. Жусан жер бетіндегі өсімдіктердің ең ащысы саналады. Оның пайдалы жақтары жетерлік. Латындар бұл шөпті артемизия деп атайды. Құрметті достар, осы айдың аяғына дейін каналымызды 30 000 жазылушыға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Сондықтан видеомызға лайк басуды, каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сіздердің кішкене ғана әрекетіңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды шығаруға шабыттандырады. Жусан киелі өсімдік. Ермен жеген ер өлмес деген сөздерге жусанның шипалық қасиетін бірден-ақ аңғартып тұр. Ертеде бабаларымыз жусанның шет елдерге сауда керуендері арқылы көп мөлшерде жіберіп отырғандығы туралы деректер көп кездеседі. Жусанның шипалық қасиеттерінің зор екендігін байқаған неміс кәсіпкері 1884 жылы Шымкент қаласында арнайы зауыт ашып, одан сантанин дәрісін алып, ішек құртын түсіруге қолданған. Жусанның бастапқы отаны Палестина мен Мысыр елі болған деген деректер бар. Ертеде оны арабтар киелі шөп деп атаған. Ал қазақша дәрмене атауы дәрі міне деген мағынаны білдіреді. Ата-бабаларымыз ертеден ақ бұл жусанның сабағы мен тамырының тұнбасын тәбет ашуға, асқазан, ішектің қызметін жақсартатынын білген. Жусанмен емдеу ғылыми медицинаға қосылған үлкен үлес. Жусанның құрамында инулин, эфир майы және басқа да қажетті дүние кездеседі. Елдің арасында демікпеге шалдыққан адамға қара жусанның сабағы мен жапырағының түтінін иіскететін. Ертеде халқымыз құяң ауруымен ауырған адамдардың белін күнжіт майына немесе керосинге қосылған дәрмене тұнбасымен емдейтінін жазушы Серік Байқоновтың еңбектерінен кездестіруге болады. Ол қазақ халқы үшін жусаннан қадірлі, жусаннан қасиетті өсімдік жоқ деп өте орынды жазған. Жусанның емдік қасиеті. Қарағанды қаласындағы арглабин дәрісі туралы қазақстандық мамандар қатерлі ісікке қарсы жергілікті жусаннан дәрі жасап шығарды. Дәрі ТМД елдеріндегі онкологиялық клиникаларда кеңінен қолданылатын болды. Қарағанды қаласындағы фитохимия институтының өнімі арглабин дәрісі Ресейдің ғылыми орталығында клиникадан сынақтан өтіп, ТМД аумағына таралу құқығына ие болды. Бұл туралы ұлттық ғылым академия өкілдері хабарлады. Дәрігерлердің айтуы бойынша, бұл дәрі бауыр, өкпе, сүт бездерінде пайда болған ісіктерді емдеуде және олардың алдын алуға мүмкіндік береді. Жусаннан жасалған бұл дәрінің адам иммунитетін көтеретіні зертханада анықталған. Сәуленің адам ағзасына ықпалын азайтады және ісікке әсерін көбейтеді. Көбінесе ісікті кішірейтеді, әсіресе бауыр, қуық, төс ісіктеріне әсері бар, дейді дәрігерлер. Жусанның күнделікті өмірде адамға пайдасы. Жусан сөлі тәбетті ашады, асты қорытады, әртүрлі микробтарға қарсы тұрады. Химиялық медицинада жусанның шырыны әртүрлі ауруларға пайдаланылады. Өсімдіктердің жаңа сөлі әсіресе қараңғы жерде ұстағаны туберкулезді емдеу үшін қолданылады. Жусанның су тұнбасы тәбетті толықтай ашады. Жусанның сөлін 4-8 рет пайдалану қажет. Сонымен қатар демікпеде, асқазан ойық жарасында асқазан ауруларына қарсы қолданылады. Кейбір шырындарға да қосады. Жусанның дәрілік қасиеті осыдан 3000 жыл бұрын белгілі болды. Орыс медицинасында жусанның сөлін жүйке ауруларын, бас ауруы,
тағы да басқа сырқаттар үшін қолданылған. Және осы сөлді бал мен борсық майын қосып туберкулезді емдеген. Жусанның ем болатын аурулары және қолданылуы. Иммунитет көтеруде. 500 грамм жаңа кесілген жусанның сөлін грек жаңғағымен араластырып, ет тартқыштан өткіземіз. Оған 1,5 стакан бал араластырып, тамақтан соң бір ас қасықтан күніне 3 мезгіл 1 ай бойына ішу керек. Демікпеге жас жусанды езіп, шырынын күніне 3 рет, әр ретте 5 миллиграммнан ішеді. Сондай-ақ адамның тәбетін ашуға, іш тоқтатқанға, асқазан ауруына, ішек ауруларына жақсы ем. Ақ жусанның пайдалы әсері. Жусан өсімдігін көбінесе үйде тұтынатын заттарға, атап айтсақ, киізден жасалған тұзкиіз, сырмақ, сосын кілем және аңның терісінен жасалған құндыз бөріктер мен тондарға көбелек құрттары түспес үшін іліп қояды. Оның ащы иісі көбелекті таянтпайды. Яғни, сол жусанның иісінен керекті заттарды бүлінуден сақтайды. Жусанның латынша аты артемизия деп аталуының себебі шөптесін өсімдіктердің дәрілік қасиетін ашқан Артемид құдайдың құрметіне осылай аталған. Ертеректе Олимпиада ойындарында жеңіп шыққандарға сыйлық ретінде жусаннан жасалған сусын ішкізетін болған. Римдіктер жусан тұнбасын асқазан ауруларын емдеуге пайдаланған. Ал қытайлықтар аяқ киімдеріне жусанның жапырағын салып жүрсе, тамаққа деген тәбетті арттырады деп есептеген. Жусан теңіз саяхатшыларының түрлі теңіз ауруларынан сақтайды. Бір нәрсеге қапалансаңыз, жусан иіскеңіз, көңіліңіз орнығады. Ұйқысыздыққа ұшырағанда жастығыңыздың астына жусан қойсаңыз, көзіңіз тез ілінеді. Жусан тұнбасын дайындау әдісі. Жусан тұнбасын дайындау үшін 1 шай қасық үгітілген жусан жапырағын 1 стакан қайнаған ыстық суға саласыз. Оны жарты сағаттан соң ішуге болады. Тамақтанар алдында жарты сағат бұрын 1 ас қасықтан күніне 3 мезгіл ішесіз. Осылайша 2 апта пайдаланған соң дәріні тоқтата тұру керек. Жусан бөлмедегі ауаны тазартып, жүйкені тыныштандырады. Тіпті моншаға түскенде жусан жапырақтарын пайдалануға болады. Ауыз шаюға керекті тұнбаны 1 ас қасық жусанды 1 стакан суға тұндырып пайдаланасыз. Және де қазіргі аяқ киімдердің ішінен иіс шықпас үшін аяқ киімнің ішіне жусанды салып киіп жүрсеңіз, аяғыңызды дымқылданудан, иістенуден қорғайды. Бұл біздің денсаулығымызға оң әсерін тигізуі сөзсіз. Қазақтың кез келген баласы жусан дегенде ерекше сезімге бөленеді емес пе? Жас кезімізден жусан иісін иіскеп өскеннен бе, ауыл жайлы әңгіме қозғалғанда алдымен өсімдіктің осы түрі еске түседі де тұрады. Ұлан байтақ даламыздың қай қырына барсақ та оны кездестіреміз. Бүйрегіміз бүріп тұратыны да сондықтан да шығар, бәлкім әлі күнге дейін барлық буын өкілдері шырқап жүрген бірқатар әндерде иісі бұрқырап жататын жусан жайында айтылатын өлең жолдары кездеседі. Құл боп барып, қайсар мінез, қабілет дарынымен Мысыр елін әділдікпен билеген бейбарыс сұлтан бабамыздың да сан жылдар бойы дала еркесі жусанды аңсап өткені тарихтан баршамызға мәлім. Қысқасы, қазақ үшін жусанның жөні бөлек деп айта аламыз. Біздің даламызда өсетін аталмыш өсімдік туралы толғана тілге тиек етуіміздің себебі де сонда. Алайда даламыздың сәніне айналған жусан жайында қаншалықты жақсы білеміз. Ол дәрілік өсімдік. Сондай-ақ басқа да қасиеті аз емес. Ең өкініштісі, біз оны бағалай алмай жүрген жоқпыз ба? Құрметті достар, видеомыз ұнаған болса, лайк басуды, каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз. Келесі кезекте қандай видео көргіңіз келетіні жөнінде комментарийге жаза кетсеңіз болады. Сіздің ойыңыз біз үшін өте маңызды. Және де айта кетерлік тағы бір жайт, кез келген жағдайда дәрігермен кеңесуіңізді. Бұл мақаланы тек ақпараттық мақсатта қолдануларыңызды сұраймыз.
Және де осы видеоны достарыңызға, туыстарыңызға жіберіп, олардың да дені сау болуына өз септігіңізді тигізіңіз. Келесі видеоларда кездескенше аман сау тұрыңыздар.